Қайырлы күн, құрметті көрермен. Бүгін біз кезекті сұхбатымызды жалғастырамыз. Бүгін бізде қонақта қажылық бөлімінің меңгерушісі Жәнділлә Мамытханұлымен өтетін болады. Жәнділләға биыл сіздер қажылыққа байланысты бірнеше талаптар енгізген болатынсыздар. Оған не әсер етті? Қайырлы күн. Қажылық ең алдымен 5 парыздың бірі ұлы құлшылық болып саналады. Соның ішінде үлкен қажылық, яғни қажылық құлшылығын Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы ұйымдастырады. Негізі жыл сайын қажылықтың орындалу талаптарын әлем бойынша, әлем мұсылмандары үшін жаңағы Сауд Арабия Корольдігінің қажылық және умра министрлігі шығарады. Сол келісім шартта көрсетілген талаптарды әр елдің қажылықты атқа жауапты мекемесі өзінің қажыларына сол ақпараттар таратады, мәліметтерді береді. Яғни біз сол Сауд Арабия Корольдігінің қойған талаптары негізінде қажылықтың техникалық жағын ұйымдастыратын туроператорларға сол талаптардың барлығын негіздеп ұсынамыз, береміз. Елімізде бәленбай мыңнан аса туроператор бар. Оның барлығы бұл қажылық орындарын алу үшін ұйымдастырылған ашық конкурсқа бірден бір қатыса алмайды. Оған негізгі талаптары бар. Оған міндетті түрде осы қажылық құлшылығын ұйымдастырып жүрген тәжірибенің болуы ең маңызды болып табылады. 5 жылдан аса тәжірибе болу керек. Араб тілін жетік білетін мамандары бар туроператорлар ғана қатыса алады. Сауд Арабияның талабы бойынша биылғы қажылық ерекше болады деген атаумен халық арасына таралды. Ол несімен ерекшелі болады деген кезде 2023 жылдың 1 айының аяғына дейін кім қажылық орындарын брондайды, кім жазылады, солар ғана қажылыққа барады. Енді өткен жылдары өзіңіз білесіз, қанша адамдар алаяқтарға тап болды. Қажылық маусымын ұйымдастыруға заңды құқығы жоқ компаниялардан жалпы қалай сақтануға болады? Қажылық пен умра саласында алаяқтық жасайтындардың әрекеті әлі тоқтаған жоқ. Әлі де бар. Әлі де бар. Умра мен қажылыққа баратын кезде міндетті түрде Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының қандай да бір сайтына, әлеуметтік желісіне тіркеліп, солардан ресми немесе жаңағы елімізде 3000-ға жуық мешіт бар ғой. Сол мешіт қызметкерлерінен ресми мәлімет алғаннан кейін, ақпаратты толық сіңіріп алғаннан кейін сол жақ құлшылыққа баруға қадам жасағаны дұрыс. Қазір бәрінде жаңа әлеуметтік желі бар ғой. Одан халық қызығаттағы мына компания ой мықты болып жатыр екен. Кәусар саяхат деген компания ғой, енді атын айта берейікші. Кәусар саяхатпен барып жатырмыз, күшті жағдай жасалынды деп. Бір екі блогер жаңағыдай реклама жасады. Бір екі блогер емес, 300 блогер барды, тегін апарды ғой, 300 блогер. Олар реклама жасады. Олар жарнама жасады 3 ай бойы. Өзі қазан айында ашылған тур компания Кәусар саяхат деп, оның құжаты жоқ, жаңағыдай тіркелмеген лицензиясы жоқ. Бір шеті енді алаяқтардың алаяқтығы, екінші халықтың сауатсыздығы бұндай нәрсеге негізгі себеп. Он адам жинай алмай отқан жаңа басқа агенттер бар ғой енді ресми. Солар сол 10 адам, 50 адамды жинай алмай отқан кезде анау 4000 адам жинап алған ғой. Халық, біздің халық әлде де осы умра мен қажылықтың айналасында батпан құйрық. Ең басты қателігі осы. Енді қазір қажылықтың айналасында да мынау біздің Қырғызстанда қажылық құлшылығы арзан, Дағыстан, Россияда қажылық құлшылығы арзан деген сияқты сондай бір әлеуметтік желілерде белсенді топтар бар. Қазақстанда қажылық қымбат деп сондай пікір білдіреді. Пікір білдіретін. Оның үстіне қазіргі мынау тәңіршілердің несі жаңағы араб құл деп сынап атқан топтар бар мұсылмандарда. Жаңағы арабтарды байытып жатыр, қажылыққа барып жатыр деп ешқандай статистикаға келмейтін осындай мәліметтерді жеткізіп халықты шатастыру арқылы жалпы түпкі мақсаты исламнан жирендіру ғой. Жалпы мынау қажылыққа қайта қайта бара беретін адамдар не үшін барады? Хайп үшін барады ма, әлде қандай мақсатпен барады деп ойлайсыз? Жеке пікіріңіз. Құлшылықтың өзі адамның жанына ләззат сыйлайды. Сол ләззаттың дәмін бір татқан адам
ол ана жерді жаңағы қасиетті қара тасты, сол Меккенің жаңағы көшелерін ғана сағынып тұрмайды адам, сол құлшылықты сағынады. Құлшылықтың ләззатын сағынады да. Сол ләззатпен қайта-қайта жағдайы келсе, барғысы келеді. Яғни бізде қажылыққа барамын деушілердің саны аз болып тұр ғой басқа мемлекеттерге қарағанда, иә сонда. Иә. Бізде жаңағы қажылықтың айналасындағы дұрыс ақпараттар жетпегені сияқты. Қажылық құлшылығының парыз екендігі, қажылық құлшылығының жағдайы жеткен адамның міндетті түрде қажылыққа бару қажеттігі жайлы ақпарат жетпеген адамдар өте көп. Өзбекстан Республикасына бөлінген қажылық орындарына жыл сайын талас болады. Олар шарт қойып тастаған, 60 жастан асқан адамдар барады тек қана деген сияқты. 12 мың адамға ғана нәсіп болады. Оларда информация көп. Халықтың ұстанымы бізге қарағанда мұсылманшылық басым. Жағдайы жеткен адамға қажылық құлшылығын жасау парыз болады да, жағдайы келген адамға. Біз сияқты жаңағыдай аз қаражатқа тыраштанып қашып, жаңағыдай қисық-қыңыр жолмен қажылық жаса деп жатқан жоқ. Алла, жағдайың жете ма, толық қалтаңда ақшаң жете ма, полноценный қажылық жасауға жаса, саған парыз. Жоқ, менің қалтамда ақшам жетпейді деп барып, әдемі құлшылықты, ұлы құлшылықты барып, андай біреудің хаққысына кіріп, біреудің қасына жатып, жарты тостақ көжеңді шеш деп, ондай шарт қойылған жоқ қажылыққа. Жағдайың жетіп тұрса, жағдайың жетсе ғана парыз, сен баруға міндеттісің. Жағдайың жетпей ме, отыр үйіңде бала-шағаңа қара. Көп елдерде балиғатқа жетісімен кезекке тұрып қояды. Үлкен жаңа айтқан ислам мемлекеттерінде ше. Ал ол балиғат кезекке тұрғаннан кейін, ол бәлем бай бір жасқа келген кезде, 60 жасқа ма, 50 жасқа келген кезде жаңағы қажылыққа іріктелетін жеребеге қатысуға мүмкіндік алады. Бәленбай жылдан кейін. Кезекте тұрғаннан кейін ғана. Иә, кезекке тұрғаннан кейін мүмкіндік алады, сөйтіп қатысады. Енді көп Алла шақырған пенделеріне нәсіп болады дейді ғой. Сол жеребеге қатысқан жылы өтіп кететіндер болады екен. Ол жақта да қызық та. Нәсіп болған адам болады, Алла шақырған адам барады дейміз. Біздің Қазақстанның қажылары көп сезіне бермейді бұл нәрсені, бірақ болады, ондай нәрсе, кейбір кереметтер болып тұрады. Біреулер мысалы аэропортқа дейін барады, шот арестке қойылған, аэропорттан қайтып кетіп жатады, бара алмай қалады, нәсіп болмай жатады. Біреулер сол Сауд Арабияның территориясына табан тіреп түсіп тұрады аэропортына, бірақ жаңағыдай паспорт контрольден ары қарай өтпейді, әлі мемлекетке кірмей жатып, оның жаңағы кезінде ол жерге барып келген, белгілі бір нәрсе істеп қой, депорт жасалынған бір адамдар болады, немесе бір дұрыс емес бір нәрселер болып қалады да. Яғни Алла нәсіп етпеді, иә, сол барып тұрып, сол территорияға соның несіне ұшақтан түсіп тұрып кері айтқан азаматтарымыз да болды да. Көп енді. Кей кезде барады, қонақ үйге жайғасады, ауырып қалады мысалы. Барғаннан қайтқанға дейін сол қонақ үйдің ішінен шыға алмай қалады. Жаңағы төсегінен тұра алмай қалған адамдар болады. Ондай бір қызықтар болып тұрады. Сондықтан ғой қазір 2 жылдан бері біз қажылықтың мәдениетін қалыптастыру мақсатында жұмыс жасап жатырмыз. Ол үшін Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы қажылардың рухани келбеті деген тұғырнама бекіттік. Ол жерде бірінші қажылыққа бармай тұрып, қажылар қандай әрекеттерге дайын болу керек, қандай кезеңдерден өту керек, қажылыққа барғаннан кейін не істеу керек, неге дайын болу керек, қажылыққа барып келгеннен кейін қоғамдағы орны қалай болу керек қажының. Атақ үшін ба, даңқ үшін ба, жоқ атын шығару үшін ба, жоқ қоғамға өзінің бір ізгілігін, пайдасын тигізу керек па деген сияқты нәрселердің бәрін жазып, сіз қажылыққа баратқан, ұмраға баратқан адамдарымызға діни басқарма атынан тегін таратып жүрміз. Қажылықтың мәдениетін қалыптастыру жолында жұмыс жасап жатқан әзірге жас елміз. Кемшілігіміз әлі көп. Осы кемшіліктерімізді ұтымды пайдаланып жатқан, артқа тартып атқан азаматтар да жоқ емес. Алдағы уақытта бұл құлшылық қой, енді Алланың алдындағы ұлы құлшылық,
сол таза жүйеге келеді, таза жолға қойылады. Тек Алланың разылығын ниет еткен азаматтар осы қажылықтың айналасында жүреді деген үмітіміз зор. Сол мақсатта жұмыс жасап жатырмыз. Алда әлі атқарылатын жұмыс көп. Жақсы, рахмет сізге. Осымен мен сұрақтарым аяқталды. Алтын уақытыңызды бөліп, құнды ақпараттармен бөліскеніңізге рахмет.